Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Бүгін жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков Виоли компаниясымен суды тасымалдау және тазалау жөнінде меморандумға қол қойды. Толығырақ бүгінгі жаңалықтарымызда. Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Мұхтар Құл-Мұхаммед Қарағандыға келді. Қадірлі мейман жұмыс сапары барысында қаламыздағы әлеуметтік маңызы бар нысандарды аралады. Қарағандыда дзюдо төрешілерінің үш күндік халықаралық деңгейдегі семинары ұйымдастырылды. Саяси жаңалықтардан бастайық. Қарағанды облысы бойынша ауыз судың тазалығына енді шетелдік компания жауапты. Облыстық әкімшілікте Нұрмұхамбет Әбдібеков Виоли компаниясымен суды тасымалдау және тазалау жөнінде меморандумға қол қойды. Кездесуде аталмыш мекеме атынан Режис Камельстің басшылығымен бірнеше адамнан құралған делегация қатысты. 160 жыл тарихы бар аталмыш мекеменің жоғарғы басқармасы 11 адамнан тұрады. Кәсіпорынның өкілі ретінде мекеме президенті Режис Камельс құжатқа қол қою үшін арнайы келіп отыр. Виоли франциялық компания, штаб-пәтері Парижде орналасқанымен жобалардың көбісі әлем бойынша таралған екен. Виоли кәсіпорны қоршаған ортаны қорғау бағытында әлемдік көшбасшылардың бірі. Виоли қоршаған ортаны қорғау жұмыстары бойынша әлемде бірінші орында. Біздің көптеген жобаларымыз бар. Әр ай сайын жаңа жобаларға қол қоямыз. Оның ішінде жаңа серіктестеріміз де, бұрыннан бері жұмыс істеп жүрген клиенттеріміз де бар. Әрине, бұл жобада біздің басты назарымыз экологиялық ресурстарды сақтауға бағытталатын болады. Меморандум тақырыбы суды тасымалдау, тазалау, электроэнергияны үнемдеуге бағытталған. Бұл меморандум арқылы кризистік кезеңнен кәсіпорындар аман-есен шыға алады. Құжат екі айдың ішінде талқыланып, егжей-тегжейлі дайындалған. Келісімге қол қойылғаннан кейін алдағы уақытта металлургиялық жинау кешенінің жұмысын жақсарту мақсатында үлкен семинар жиын өткізілмекші. Тамыз айында біз сіздердің компанияларыңыздың мамандарымен кездестік. Осы уақыт аралығында екі жақта да көлемді жұмыстар атқарылды деп ойлаймын. Біздің мүмкіндіктеріміз өлшеніп, нәтижесінде бірге жұмыс атқару жолдары қарастырылды. Серіктестігіміздің негізін құру мақсатында біз арнайы меморандум дайындадық. Жиын соңында екі жақ келісімге келіп, облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков меморандумға қол қойды. Айнұр Бекжанқызы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев облыстық селекторлық жиын өткізді. Аймақ әкімінің орынбасары шенеуніктердің көпшілігіне сын ескертулер жасады. Жиын барысында ағымдағы жылы енгізілетін әлеуметтік маңызы бар құрылыс нысандары жайындағы мәселелер талқыланды. Жиын барысында құрылыс басқармасының жетекшісі ағымдағы жылы эксплуатацияға 38 нысан енгізілетінін мәлімдеді. Бүгінде аталмыш көрсеткіштен тек 32 ғимарат белгіленген екен. Олардың ішінде 3 мектеп, 1 балабақша, 1 мектеп-интернат қайта қалпына келтірілді және жоспарланған 27 дәрігерлік амбулаторияның 26-сы ғана іске қосылған. До конца текущего года планируется. Ағымдағы жылдың соңына дейін әлеуметтік мағынасы бар тағы 6 нысанды қолданысқа беру жоспарлануда. Оның ішінде шет аудандағы амбулатория да бар. Аталмыш нысанда құрылыс жұмыстарының барлығы жүргізілді. Бұл ғимарат қолданысқа әлі берілген жоқ. Себебі технологиялық жабдықтар жеткізілмеген. Жабдықтар жеткізілгеннен кейін бір апта ішінде құрастырып тапсыратын боламыз. Отырыстың қорытындысы бойынша жұмысты дер кезінде аяқтамағандар, соның ішінде нысандарды уақытында эксплуатация жасамаған шенеуніктерге тәртіптік жаза тағайындалды. Құрылыс басқармасы жетекшісінің орынбасары Жан Мырзағалиевке және шет ауданы әкімінің орынбасары Мұхит Мұхтаровқа, Саран қаласы әкімінің орынбасары Мирам Қожықовтарға сөгіс берілді. Дер кезінде нысан қолданысқа берілмегендіктен және балалар емханасынан дұрыс қарау жүргізілмеген үшін Бәйтерек ұлттық қорымен толық жұмыс атқармағандықтан Исабаевқа ескерту беріледі. Баспана құрылысын қаржыландыру механизмі жұмыстарын сапасыздығынан және автомобиль жолдарын жұмысы мерзімінен кешіктірген үшін Қарағанды қаласының әкіміне қала әкімінің орынбасары Тайхан Қалмахановтың қызметін бір апта ішінде қайта қарауға тапсырды. Қарағанды қаласының жолдары дер кезінде аяқталған жоқ. 15-ші қазанға дейін әлі уақыт бар. Себебі ауа райының қолайсыздығынан аз уақытта асфальт бетон төсеніштерін салу мүмкін емес. Сондықтан Нұрлан Ерікбайұлы 15-сінен кейін орынбасарыңыздың қызметін қайта қарауды тапсырамын.
Сонымен қоса Асылбек Дүйсебаев құрылыс және жолаушы тасымалдау саласын мамандары мен Қарағанды қаласының әкіміне арнайы тапсырма берді. Атап айтқанда құрылыс жұмыстары жоспарланған нысандарды жөндеу керек. Сондай-ақ тиісті орындарды тексеріп, құқық қорғау органдарының өкілдерімен бірге бақылауды ескертті. Айнұр Бекжанқызы, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда жалған ақпарат берген үшін 2 жылға сотталған Юрий Пактың жақындары әлі күнге дейін әділдік іздеп жүр. Бүгін ұстазға тағайындалған жазаға қарсылық білдірген туыстары мен қорғаушысы баспасөз конференциясын өткізді. Брифингке Юрийдің жұбайы да қатысты. Толығырақ келесі материалда. Баспасөз конференциясын бастаған қорғаушы Сергей Ким сот шешімінің негізсіз шығарылғанын айтты. Бұған дәлел ретінде бірнеше дәйектерін келтірді. Айтуынша, 2 минут 41 секундтық қоңыраудың көлемі сот барысында аяқ асты өзгерген екен. Мәселен, бұған дейін 2,51 мегабайттық қоңырау бірден 176 мегабайтқа қысқарған. Данная экспертиза была проведена. Сотта бұл туралы талай айтылды, бірақ судья құлақ аспады. Осыған арнайы өзім сараптамада жасаттым. Қолымда нәтижелері бар, бірақ сотта ескерілген жоқ. Қорғаушы сотта сараптамаларды жаппай қайта жасату керектігінде айтқан, бірақ судья Алия Жошова бұл өтінішімді де қанағаттандырмады дейді. Ал 2 жылға сотталған Юрий Пактың жұбайы судья мен мемлекеттік айыптаушылардың Қазақ телеком компаниясынан мөрі басылмаған, тіпті ешкімнің қолы да қоймаған қағазға сүйенгеніне наразы. Қазақ телекомнан сол күні менің күйім шалған қоңыраулардың тізімін алды. Не мөр басылмаған. Осында құжатты сотқа да келді. Менің күйім қоңырау соққан жоқ, ол оны мойындаған да жоқ. Қорғаушы мен Юрий Пактың жақындары сот шешіміне апелляциялық шағым түсірмек. Ал еске сала кетейік, осыдан 2 күн бұрын қоғамда резонанс тудырған іске қатысты Қазбек би аудандық сотының төрағасы да ресми түсініктеме берген еді. Шахатбек Әбдіров 2015 жылы 14 сәуір күні ірі сауда үйінде жарылғыш заттың қойылғаны жайлы хабарлаған Юрий Пак сот барысында өзінің ұялы телефонынан орталық жедел басқармасына қоңырау шалғанын өз айтқан деген еді. Мейрамгүл Салқынбаева, Жақсылық Нұрт Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Нұр Отан партиясы төрағасының 1-ші орынбасары Мұхтар Құл-Мұхаммед Қарағандыға келді. Мұхтар Абрарұлы жұмыс сапары барысында Евней Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінде білім ордасының жұмымен кездесіп, жастар елдің болашағы және мемлекет саясатын жалғастыратында осы жас мамандар екенін атап өтті. Мұхтар Абрарұлы 25 жыл толған тәуелсіз мемлекетке орталық Қазақстанның да сіңірген еңбегі өлшеусіз екенін атап өтті. Оның ішінде жастар мен ғалымдар да бар. Бүгінде Қарағанды мемлекеттік университетінің деңгейі төмендегені болмаса, кезінде бұл оқу орны елімізде екінші орында болған екен. Талай ғалымдар еңбек еткен осынау оқу ордасына тәу етіп келдім дейді саясаткер. Әр заман сайын жарқырап, жаңа қырынан көрініп тұратын мәңгілік субстанция бар. Оның аты ғылым. Бүкіл Қарағандының ғана емес, орталық Қазақстанның бас ғылым храмы болғандықтан осы жерге келіп қазақша айтқан кезде зиярат ету үшін келдім деп айтуыма болады. Кейін кезде кейбір саясаткерлердің тарихты еліміздің тәуелсіздік алған кезеңінен бастауы қазақ халқына жасалған қиянат. Сондықтан жандайшаптардың кері ағар пікірін емес, президент өзі айтқан тарихи деректерге сүйену қажет дейді партия басшысы. Қазақ тарихы сонау сақ, ғұн, түрік тайпаларынан басталып, бүгінгі күнге дейін сабақтастық үзілмеген. Ой, мынау Қазақстанда ешқашан қазақ деген мемлекет болмаған, барлығы мынау 25 жылдың ішінде пайда болды, анау мынау деген сияқты әңгімелер айтылады. Мұндай ұшқары әңгімелердің шындыққа ұшқайнаса сорпасы қосылмайды. Елбасымыз бұлай деп айтқан болатын. Қазақ деген халық ежелгі сақтардың, одан кейінгі ғұндардың, одан кейінгі көктүріктердің, одан кейінгі дешті қыпшақ мемлекетінің, одан кейінгі қазақ хандығының, одан кейінгі кеңес одағының құрамында Қазақстан Республикасының заңды мұрагері. Мұхтар Құл-Мұхаммедтің айтуынша, жастар ұлттық құндылықтарға сусындап, халқымыздың бар асыл қасиеттерін бойына сіңіріп өсуі тиіс. Бүгінгі жастарға біліммен қатар тәрбие де қажет. Біздер тарихтан тағылым алып, елімізді ұлттық демократиялық бағытта дамыту қажет. Жаңабек Нарыф, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалықтарына ойыссақ, Қарағандыда дзюдо төрешілерінің арасында 3 күндік халықаралық деңгейде семинар ұйымдастырылды.
Семинарға дзюдодан Мюнхен олимпиадасының чемпионы 72 жастағы жапон азаматы Такао Кавагучи де қатысты. Аталмыш шараға Қазақстан, Қырғызстан, Өзбекстан, Оңтүстік Корея және Ираннан да спортшылар келген. Оқу-жаттығу барысында әуелі теориялық үлгіде, сонан соң татамиде қалай төрешілік жасауға болатыны көрсетілді. Семинар нәтижесінде жақсы көрсеткіш көрсеткен төрешілерге халықаралық дәрежедегі сертификат берілмек. Семинар қазанның 11-інде Серік Сәпиев атындағы бокс орталығында басталған. Төрешілер екі санатта емтихан тапсырады. Бұл шараны өткізуге халықаралық дзюдо федерациясы бекіткен шетелдік кәсіби мамандар шақырылған. Оқу-жаттығуға олимпиада чемпионы Кавагучи Такао мен дзюдодан халықаралық федерациясы төрешілер комиссиясының төрағасы Муамер Аль Муамер және комиссия мүшелері Мун Вон Бей мен Нагманжон Мирзахмановтар атсалысты. Тайжан Мәженұлы Жамбыл облысынан келген Жуалы ауданындағы жасөспірімдер спорт мектебінің дзюдодан аға жаттықтырушысы. 15 жылдан бері Қазақстанның және халықаралық жарыстарда төрешілік жасап жүр. Бұл семинарда сынақтан өтсе, сертификат алып, халықаралық үлкен жарыстарда кәсіби деңгейде қазылық жасауға жолдама алмақ. Біз дзюдо күресінің жарыстардағы мына төрешілік жағынан қырсырын жаңа правиланы ескертулерді әдістерді берген кездегі төрешінің дұрыс беруін сондай көп нәрсені үйреніп жатыр. Қиын кезде мынау партияда жатқан кезде көрмей қалуы мүмкін. Кейде тез шапшаң әдіс жасаған кезде төреші көрмей қалуы мүмкін ортадағы. Ал бірақ екі шетте екі көмекші тұрады, соларға көрінеді. Болмаған жағдайда тоқтатып, жағы камерадан жағдай жай көрсетіп, тоқтат бәрін дұрыс шешеді. Қазақстан оқу-жаттығу шарасын алғаш рет өткізіп отыр. Бұл шараға 15 мемлекеттен қатысушылар келген. Ұйымдастырушылардың пікірінше, семинар облыстық қана емес, Азия аумағын қамтиды. Бүгінгі таңда кәсіби төрешілер бізде халықаралық дәрежедегі 20 жуық төрешілеріміз бар. Лондон олимпиадасы және Пекин олимпиадасын атқарған біздің төрешілер алқасының Қазақстанның спорт директоры Мұхсын Мұхамедович Нұртазин екі олимпиадаға қатысып өз төрешілігін ақтап жұмысын көрсетті. Жалпы да болашақта олимпиадада біздің төрешілер қызмет көрсетіп өз жұмысын атқарады деген сенімдеміз. Семинарға қатысушылар Қазақстан, Өзбекстан, Қырғызстан, Оңтүстік Корея және Иран мемлекеттерінің халықаралық дәрежедегі мамандары үйретеді. Бұл оқу-жаттығу келесі Токио олимпиадасына дайындық ретінде ұйымдастырылуда. Дзюдо шеберлері қазанның 14-інде Қарағандыда өтетін жасөспірімдер арасында халықаралық дзюдо турнирінде төрелік жасамақ. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 53 жастағы Серікбай Нұрмағанбетов спорт ардагерлері арасындағы әлем біріншілігінен қола жүлдемен оралды. Еркін күрестен өткізілетін дәстүрлі дода биыл Польшадағы Вальчбих қаласында ұйымдастырылған. Оған 35 жастан асқан балуандар қатыса алады. Халықаралық турнирде 500-ден астам спортшы бақ сынасқан. Еркін күрестен әлем біріншілігіне 40-тан астам мемлекеттен өз еліндегі топтан озған балуандар күрескен. Турнирдің тәртібі бойынша бұрын спортпен айналысқан ардагерлер қарсыластарымен 5 жас аралығында сайысады. Бұл жарыста 70-ке дейінгі қарттар да бақтарын сынаған. Серікбай жаттығу барысында аяғын жарақаттап алыпты. Сонда да намысын жібермей 69 келі салмақта 3-ші орынға табан тіреген. Жылда ұйымдастырып тұралатын шара, мынау ФИЛА, мировой федерация ФИЛА өткізет жылда. Былтыр мысалы Грецияда өтсе, алдыңғы жыл Сербияда өтті. Алдыңғы жыл Сербияға барып, екінші орын алған. Биыл алла жалып Польшаға барып, үшінші орын алдым. Серікбай Нұрмағанбетов құрылыс ауылындағы Ағжар мектебінің дене шынықтыру пәнінің мұғалімі және күрестен бапкері. Бүгінде шәкірттері де жүлделі орындардан көрініп жүр. Ал балуанның өзінің бапкері мектеп директоры Дәнібек Мадешев. Осы екі азаматтың бастамасымен және ауыл адамдарының қолдауымен мектепте заманауи үлгіде спорт залда салынған. Серікбай Қарсағұлының бапкері Дәнібек аға да Польшаға балуанмен бірге барып келді. Қарағандыда жүргенде тренировкаға барып жүрген кезде де дізесінен бір жарақат алып қалған. Соның кішкене әсері болды. И ана жақта тағы да жағдай не болып жүргенде тренировка болып жатқан кездері тағы бір ауыр салмақ кішкене осылай құлап аяғына тағы да сол жерде тағы не болып қалды.
алдында жарысқа шықпай тұрған кезде. Соған қарамастан үшінші орын алып бауырымыз осы ұятқа қалдырмай елімізді, жұртымызды, біздің Қазақстанымыздың көк байрағын көтеріп жаңа жерде Польшаның Валбержик қаласында жеңіске жетіп қуанышқа бөлендік. Серікбай Қарсақұлы жас кезінде күреспен шұғылданып, сайыстарда біраз жетістіктерге де жеткен. Алайда бүйрегіне ота жасап, бозкілемде белдесуге дәрігерлер тыйым салған екен. Бүгінде қажырлы еңбегінің арқасында сол дертті жеңіп шықты. Болашақта дайындалып, бас жүлдеге ие болу үшін әлі де талмай дайындаламын дейді Қайсар балуан. Жаңабек Нарев, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарының реті міне осындай болды. Қандай да қызықты ақпараттарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 420649 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше, аман сау болыңыздар.